Алатау тобы кандай керемет, э? Тамаша. Тамаша. Расмен де ерекше энергетикага толды. Біздің студиямыз бүгін сіздерге көп-көп алғыс айтамыз және төрге шақырамыз сұхбаттасуға. Жайғасыңыздар, келіңіздер. Сондай бір әрбір қазақтың рухын көтеретін, айбынын асқақтататын керемет туынды Күйатасы Құрманғазының Адай күйін керемет орындап бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздерді ешкім орындамайтын сияқты бұл күйді. Жайғасыңыздар, ыңғайланыңыздар. Қош келдіңіздер. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Ассалаумағалейкум, қайырлы таң қазақ елі дейміз. Қош көрдік сіздерді. Уағалейкум ассалам деп бізде жауап қайық. Сіздерді эфирден көрмегелі біраз уақыт болды. Бүгін Таңшолпанға эксклюзивті ерекше жаңалықпен келгендеріңізді білеміз. Ендеше рет-ретімен көрермендерімізді таныстырсақ. Біріншіден мерейлі дата 20 жылдық биыл, иә? Дайындық қалай, көңіл күй қалай, қандай сезімдесіздер? Осы 20 жылдың өзі 20 минуттай өтіп кеткен шығар. Енді айтатын болсақ, көңіл күй бәрі тамаша, бірақ өкінішке орай осы әлемдік жаулаған дерттің себебінен біраз жоспарларымыз, біраз гастрольдеріміз бәрі кейінге шегерілді. Қаншама қуаныш, қаншама мерекелер деген сияқты. Соның бәрі енді оның бәрі бас аман болсын деп әрі қарай жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Шынымен де биыл Ұлытау тобына ауыз толтырып айтатындай 20 жыл, 20 жыл бойы осы күйімізді дәріптеп, соны әрі қарай тыңдарманын, соның жанашырларын көбейсін деген ниетпенен жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Бұл әрі қарай жалғаса береді деп ойлаймыз. Негізі расымен де 20 жылды бір дүркіретіп атағымыз келеді жоспарда. Бірақ енді жағдайға да байланысты да. Халық жинала алмай қалса, көрерменсіз болса, енді тыңдалмаған сюжетін деген сияқты көрермен болмағаннан кейін де өзіңмен өзің бастапқы карантиндерде онлайн беріп жүрдік. Бірақ оның әсері экранның ар жағынан болғаннан кейін өзің айтып өзің қойып отқан сияқты күйге жеткенсің де, тек лайкты күтіп отқаннан басқа. Сол үшін шын әсер, шын энергия, шын тыңдарман ол әсері де бөлек, оның қошеметі де бөлек болады. Соны сондай жағдайға жетсек деген ниетіміз бар енді. Бірақ қазақтың күйін, қазақтың музыкасын әлемге дәріптеу миссиясын сіздер өте сәтті орындап келесіздер осы уақытқа дейін. 20 жыл бұрын топ құрылатын кезде, бір-біріңізбен енді танысып жатқан кезде жағдай көңіл күй қандай болды? Сол сәттерді еске түсірсек. Одан бері енді топтың құрамы бірнеше рет ауысты, Ирина, сонда атап өтуіңіз керек. Бірақ бұрынғы осы құрамда еңбек еткен музыканттармен де енді қарым-қатынаста байланыста шығарсыздар. Тарихына бір шолу жасап өтсек, жеткен жетістіктеріне тоқталып өтсек топтың. Енді Ұлытау тобын өздеріңіз айтып отқандай, әлемдің биіктік шыңдарын бағындырған топ болып есептелінеді. Оның бәрі әлбетте ол Қыдырәлі Болман продюсеріміздің көрегенділігі, сол кісінің еңбегінің арқасы. Осыны сүйреп продюсерлік деңгейдің қаншалықты әлемдік деңгейге шығару керектігін көрсеткен кісі ғой енді. Соның арқасында әннен біз күйдің өзін осылай дәріптеп, әлемдік сахналарда тыңдарман жинап, солардың басын, қолын көтеріп, басын шұлғытатындай деңгейге жеткізген. Сол үшін де Қыдырәлі Болман продюсерімізге мың алғыс дейміз. Сол кісінің ұстап тұруының арқасында құрам қанша өзгеріп атса да, сол кісінің ниетінің күйді, мақсат күйді насихаттау ғой енді. Осы Құрманғазы бабаларымыздың Тәттімбет, Сүгір сияқты аталарымыздың мұрасын өшіп қалмай, сандықта сақтап қалмасын деп дәріптеу мақсатында құрам мәселе құрамда емес, мәселе сол идеяның жетуінде ғой мәселе. Сол үшін сол бойында жұмыс жасап жатқаннан кейін, өзі қазақтың өнері өміршең болғаннан кейін біз соны насихаттап жүргесін, Ұлытаудың да осында 20 жыл болып, одан да әрі қарай жұмыс жасай беретінің өміршеңдігі сол күйлеріміздің арқасы деп ойлаймын да. Және Әселдің осы топқа ерекше сән келтіретінін айтқанымыз да орынды болар. Кәдімгі қазақтың сұлулық символы секілді, иә, бүкіл әлемге осы әдемі энергиямен, білмеймін енді сіздерге қараған кезде басқа әлем жоқ сияқты күйде боламыз. Сіздердің күйлеріңізді тыңдаған кезде, сахнадан көрген кезде сол энергияны қайдан аласыз? Сол құпиясы неде? Осылай баурап алатын назарды. Жалпы менен сұрап, сізден. Сізге арналған сұрақ. Жеке сізге арналған сұрақ. Сұлуыңызға арналған сұрақ. Ең біріншіден, менің ойымша балалардың қызбалаға деген, иә, бір сондай құрметті, ерекше құрметті. Ол да біздің продюсеріміздің арқасында болар. Кішкене әрдайым қызымызды еркелетіп жүріңдер деген сияқты өзінің бір ақылын айтып жүреді. Сондықтан
балалардын арасында өзүмдү шында бир мени коргоп жүргөндөй ар дайым касымда агаларым жүргөн сыякты мен эркелетип жүрөт ал эми шыны керек. Сиздин сахналык образыңызда бир күч бар. Bir erekşe enerji var. Sahnaya çıkanda erke kız emes. Kendi ruhtu kızdı göremiz. Şimdi o bizlerden küydün mına adamın boyuna beretin bir erekşe kupiyasıma bilmeyim. Energiyası sonda etken. Bu, bunda Kurmanqazı'nın küylerini oynap tırgan kezde erkele olmaydı çıkartın ya. O şeyde arkan kozup kadın gidi ruhun köterledi. Sonuçtan obrız sol küylerden tuğundadı deyip olayım. Ерекше күйге енесіздер я, расында да сахнада тұрған кезде, шығарманы орындап жатқан кезде, Жанболат, сіз де айтып отырсаңыз, жалпы сахнаға шыққан кездегі әсеріңіз, сезіміңіз қандай сіздің? Әрине ол бағана Асел айтып отыр, ол күй рухтандырады, оған қоса біз рок жанрын қосқанбыз. Рокты білесіздер, ол одан әрі рухтандырады, еселей түсіреді. Сол әсер сондықтан да халықты әсерлі болады деп ойлаймын осы. Неге ойланысты? Күйге, рокқа ойланысты. Екеуінің қосындысында өте үйлесімді. Былай қарағанда басында күй мен рокты қосу қалай болады екен деп мысалы. Мүмкін емес сияқты. Мүмкін емес сияқты болып көрінген. Тіпті күйге скрипканы қосу да мүмкін емес сияқты болып көрінетін. Бірақ енді балалардың еңбектерінің арқасы ғой, солай бәрін үйлестіріп, қаншама студияда, қаншама сағат, қаншама түндер бойы отырып, соны біріктіру. Біріктірудің жолын тапқан. Иә, ол көрерменге көрінбейтін еңбек қой. Әлемді бағындыру миссиясы ары қарай жалғасуда. Лос-Анджелес қаласында ұйымдастырылған әлемдік байқауға қатысып, финалға өткендеріңізді білеміз, құттықтаймыз. Рахмет. Осы орайда серікті де сөзге тарта отырсақ, дәл осы сұрақтың аясында, иә? Иә, әрине. Ал дайындық қалай? Сол дайындық болады. Қызу дайындық жүріп жатыр финалға. Жүріп жатыр, бірақ қазір уже бір неше күн қалды. Финалдың конкурсы басталады. Голосованияға. Дауыс беру. Иә, дауыс беру. Сол дайындап отырмыз. Қандай шығарма болады? Бұл жерде айта кететін нәрсе, біз бірінші турдан өткен кезде біз Қазақстан аймақтың ішінде болды ғой әуелі. Содан біз абыроймен өттік, Ұлытау алып шықты. Енді сосын азиялық аймақ болды конкурс. Содан біз өтуіміз керек болған, бірақ олар айтты бізге хабарласы, сіздердің әуендеріңіз, күй жанрларыңыз енді бізге өте ұнап тұр, сіздерді сол үшін бірден финалға бірақ жіберейік деді. Біз одан сайын шабыттандық, өйткені біз жұрттың әуреге салып қайтадан дауысына оның бәрі бір бізге қарағанда, бұл тыңдармандарға қарағанда бұның бір басы салатын лайк емес та, ол ішіне кіріп, жазылып, тіркеліп, Ұлытауды миллион ненің әртістің ішінен тауып алып, соны дауыс беру керек та. Сол үшін бізді бірден бізге бір өте жеңілдік болды та, бір жағынан финалға бірақ жүрді. Бір кезеңнен аттап өттіңіздер ғой. Осы кезде ол мысалы қараша айында басталған конкурс болып, желтоқсан қаңтар айлары бойы өтіп жатыр. Әлемдік деңгейде ішінде көптеген мемлекеттер бар. Енді біз гранд финалға сол бар күшімізді, бар ынта жігерімізді соған салып отырмыз. Ол бұйырса ақпан айының 27-28 аралығында өзі жақындағанда хабарлаймыз тағы да. Сол кезде және де оны дауыс беру ретінде жариялайтын боламыз. Ол оңай емес әрине, бірақ шын қазағымыздың күйі, шын қазағымыздың домбырасын насихатталсын десек, оған бір 5 минут, 10 минут уақытымызды қиып, соған кіріп тіркелсін деген тыңдармандарға айтатын бір өтінішіміз бар. Сол кезде ғана біз бағанағы айтып отқан деңгейге жетіп, әлемді бағындыратын ол жалғыз біздің қолымызда ғана емес, біздің қолымызда күйді жеткізу, әрі қарай дауыс беру біздің халықтың еншісінде деп тұрмын. Сондықтан қымбатты көрермен, сіздерге айтарымыз, қолдауымызды аямайық, Ұлытау тобына дауыс берейік. Бұл байқау онлайн түрде өтіп жатыр, иә? Кімдермен жарысып жатырсыздар? Бәсекелестеріңіз туралы айтсаңыз. Енді ол жерде енді біз басында ойлаған жоқпыз. Бұл мақсат, бұл конкурсты жеңген адам сол жақтың продюсерлігімен жұмыс жасайтын болады. Лос-Анджелес қаласында сол жақта шығармашылық байланыс болады да. Енді біз ойладық, біздің мақсатымыз сол Америкада Грэммиді алу ғой енді Ұлытаудан. Сөйтіп енді бірең сараң бір әртіс қана болатын шығар, енді әр елден бір екі үш жерде ойладық. Сөйтіп қатыссақ Индияның өзінен 30-40 шақты, Канада, жалғыз біз емес, Америкаға барғысы келетін, Грэмми алғысы келетін, бүкіл әлемнен көп екенін байқадық та. Біздің көрші Ресейдің өзінен Украина, Канада, Перу,
Енді қандай мемлекет бар әлемде, соның бәрі атсалысып отыр екен де. Шыны керек, гранд финалға өтеміз деп біз кішкене үмітіміз үзілген кезде болды. Өткен дауыс жағынан біз шынымен де қиналып қалдық. Өткені бізге дауыс беру азайып қалды да көрімдер жағынан. Біз сосын ойладық, болды біз өте алмайтын болдық. Бірінші Қазақстанның өтуін өттік қой, әрі қарай бітті. Енді қаншама Индияның өзінде миллиард халықтар тұрады. Солар алып кетеді ғой халықтың дауысымен деп ойладық. Бірақ сол продюсерлік ұйымдастырып жатқанның арқасында бана біздің әуеніміз, күйіміз ұнағанның арқасында бірден финалға жүрген кезде тақиямыз аспанға лақтап қуандық қой. Байқау шарты бойынша бір адам бірнеше рет дауыс бере ала ма? Өкінішке орай сол. Бірақ бір жеңілдігін айтып өтейін. Бір адамда бір аккаунт болады ғой. Сол бірнеше аккаунт ашып берсе, ол нұр үстіне нұр болар еді. Яғни барша отандастарымызға осындай ұсыныс, өтініш, аккаунттарды аша беріңіздер. Жеңіске жетулеріңізге біз тілектеспіз. Үлкен мақсат бар екен, алда Грэмми алсақ деген. Сол Грэммиді алып Таңшолпан бағдарламасына қонаққа келіңіздер. Алла бұйыртса. Көп рахмет, іске сәт сіздерге.